Беларусь республикасындағы Қазақстан азаматтары парламент мәжілісінің депутаттарын сайлау кезінде Минск және Брест қалаларындағы екі сайлау бөлімшесінде дауыс бере алады. Ал Брестте ұйымдастырылатын қосымша бөлімшелер отандастарымызға Минске келмей-ақ конституциялық құқығын пайдалануға мүмкіндік бермек. Бұл жөнінде еліміздің Беларусь республикасындағы төтенше және өкілетті елшісі Ерғали Бөлегенов мәлімдеді. Ол сондай-ақ сайлауға тілшілер тобының да келетінін жеткізді. Олар келіп, біздің тәжірибемізді зерттейді. Сондай-ақ, бұл жерде дәл сол жұмыстың қалай атқарылып жатқанын көру үшін біздің өкілдерімізді шақырады. Қазақстанда жүзеге асырылып жатқан реформалар мұнда жоғары бағаға ие. Мен ол жайында билік өкілдерінен және жоғары лауазымды тұлғалардан жиі естимін.